Құрметті ардагерлер, тыл еңбеккерлері, сіздерді келе жатқан жеңістің 75 жылдық мерекесімен құттықтаймыз. Сіздердің назарларыңызға 9 топ студенттерінің дайындаған өлең жолдарын арнаймыз. Соққанда жылына бір жеңіс күні, жанының жазылғандай кеңістігі, қарт солдат өз полкының туын ұстап, білдірмей жалғыз аяқ кемістігін. Алаңға шығушы еді таңғы шақта, полктас бауырлар сан құшақтап, сүйісіп, амандасып болғаннан соң, қасқайып тұрушы еді алғысапта. Соңынан тізілетін жауынгерлер, отанның әр тұсынан келген елер. Жарқырап өнерінде өртендердің, бір кезде алып берген елге бедел. Бір кезде алып берген елге жеңіс, сарбаздар бірте-бірте келін тегіс. Жыл санап сирек тартып бара жатты, сарқылып сабасына бейнедеміз. 40 жыл 40 қатар жиналысқан, сағынып бір-біріне туалыстан. Туған жер аспанында айқыш-ұйқыш, жол қалып қар бүркіттеп сулап ұшқан. Қатарға тұрып жатыр аңдап бәрі, оларды түгел емес сирек беткен. Кешегі бір үйдің шаңырақтары, жалғыз тұр, жалғыз аяқ мына солдат. Төмендеп көтерілмейді аспан, жалғыз тұр, әлі келген бір адам жоқ. Жаңғырып дуылдайды, тулап жан-жақ. Жоқ ешкім, күннен кейді жұрт азайды, қанатын түн жітектегі бұлтта жайды. Еңіреп қоя берді бетін басып, солдаттың бар үмітін жұтты қаяқ. Дегендей бұлттан бұрын мен жауайын, көз жасы соңғы тамшы қан жуайын, дегендей солқ-солқ еткен кеудесінен көк таста тамды қасірет тамдуай. Дейтіндей мезгіл емес ертең бүгін, еске алдым 44 жыл өткендігін. Дәл бүгін сол солдаттай ұққан жан жоқ, жауғанда жалғыздықтың